Жаңа жыл құлагерліктер үшін сәтті басталды. Жерлестеріміз Рудный қаласынан келген гарния құрамасымен кездесіп, айқын басымдықпен жеңіске жетті. Тартыс тойының нәтижесін қандай екенін тілшіміз баяндап берсін. Төреші ысқырығы естілісімен айдын иелері қарсылас қақпаны қысымға алды. Гарния ойыншылары өз кезегінде тегеурінді қарсылық танытуға тырысып бақты. Алайда жерлестеріміздің толассыз шабуылы нәтижесін көп күттірген жоқ. Ойынның 17-ші минутында Федор Хорошев есеп ашты. Көп ұзамай екінші шайбада соғылды. Оның авторы құрама капитаны Елгиз Нуриев. Ал бірінші 20 минуттықтың аяқталуына 59 секунд қалғанда Денис Стасюк қарсылас команда қақпасына тағы бір шайбаны топ еткізді. Сонымен есеп 3-0. Ойын өте қызықты. Құлагер жеңісін алға, тек қана алға. Осыған әдейі келдім Өскеменнен. Осы ойынды көру үшін жақсы 3-0-мен отырып жатыр. Нәтижелері жақсы. Екінші 20 минуттықта алаңдағы тартыс қыза түсті. Гарнияктар айылын тартып, алаңда ойқастай бастады. Тәртіп бұзғандар үшін бірнеше мәрте алаңнан да қуылды. Осы сәтті тиімді пайдаланған Федор Хорошев 24-ші минутта шайба салып, жерлестерімізді тағы да алға шығарды. Намысқа тырысып жатқан гарния құрамасы да құр қалмады. Араға 5 минут салып, қарсылас сапынан Дмитрий Демьянов шайба соқты. Есеп 4-1. Дегенмен 3-ші кезеңде қарсылас команда тағы бір шайбаны өткізіп алды. Осы қарқыннан таймаған құлагерліктер сауатты ойының нәтижесінде 52-ші минутта жанкерлерді тағы бір қуантты. Сонымен айқын басымдықпен құлагер командасы жеңіске жетті. Жаңа жыл жеңістен басталды. Есеп бойынша басымдыққа қол жеткізсек те жеңіс оңайға түскен жоқ. Қарсылас команда осал емес. Десе де бапкердің берген тапсырмаларын ойдағыдай орындап, өз дегенімізге жеттік. Жалпы құлагер хоккей командасы бүгінгі ойында 27 рет шабуыл жасаған. Айта кетейік, қарымта кездесу бүгін кешкі сағат 19:00-де өтеді. Мөлдір Мақышева, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.